сәлем достар ол iйт алматы компаниясының келесі сабақтар сериясына қош келдіңіздер және бұл сабақтар сериясы Linux-пен байланысты болмақшы егер сіздер біздің YouTube-тағы арнаны қарап жүрген болсаңыздар онда білесіздер қазір бізде Linux жайында сабақ болуда яғни Linux-пен пен танысу Linux ке кіріспе Linux-тің алғашқы қадамдары көрсетілетін сабақтар сериясы болуда және ол жердегі берілген мағлұматтар шынын айтқанда бұл алғашқы қарапайым қадамдары әліппесі яғни негізі деп айтсақ болады енді көп жағдайда бастауыш мамандарда әрине сұрақ туындайды осы алған білімім маған болашақта керек пе және оны қалай қолданамын және оның қайсысы маған керек болуы мүмкін қай команданы қай жерде қолданамын сондай ақ люнюкстың бұл яғни дистрибутивтары не үшін пайдаланады деген сұрақ туындауы мүмкін олай болса біздің жаңа сабақтар сериясында дәл осы сұраққа жауап беру мәселесін қарастырамыз яғни көп жағдайда айтып жатамыз осы Linux тегін ашық тұрақты операциялық жүйе деп айтып жатамыз олай болса осы операциялық жүйені шын өмірде пайдалану және де оны қолданысқа яғни қажетке жарату және осы тегін ашық бағдарламаның барлық беретін мүмкіншілігін пайдаланып біздегі мысалы қазақстан республикасының көлемінде кездесетін ұйымдарда орта немесе тіпті жоғары деңгейдегі ірі компаниялардың қандай мәселелерін шешуге болады деген сұраққа жауап беруге тырысып көреміз енді сіздер егерде, де осы люникстың сабақтарын қараған болсаңыздар онда мен кіріспе сабақта айтқанмын жалпы люникстың негіздері деп аталатын сабақ осы бірнеше мамандыққа қызық болуы мүмкін деген болатынмын және сол сабақта айтқандай Linux бүгінгі таңда бірнеше технологияны бірнеше IT саласындағы мамандық пен бірнеше саланы қамтиды алуан түрлі болып келеді алайда бұл сабақтар сериясы бірінші кезекте жүе администраторларына қызық болады деген ойдамын яғни же администраторлары деп отырғанымыз көп жағдайда енді microsoft компаниясының windows server 2008, немесе 2012 нұсқаларымен жұмыс жасайтын мамандарға сондай ақ болашақтағы IT мамандарға қызық болуы мүмкін яғни біз Red Hat, дистрибутивінің сыңары болып табылатын сентосты қолдана отырып өзіміздің қажеттілігімізді яғни өзіміздің алда қойған мақсаттарды шешуге тырысамыз енді бұның барлығын болашақта яғни талқылаймыз сентос пен редхаттың айырмашылығы қандай яғни бұл сабақтар сериясы қалай жүргізіледі және не қарастырылады мысалы бұл жерде мен кішкене төмен қарай слайдқа түсетін болсам бұл сабақтың негізгі ерекшелігі яғни бұл біздегі жағдайларды қарастырады осы қазақстан республикасының аумағындағы кіші кірім, немесе орта деңгейдегі ұйымдарда жиі кездесетін қарапайым жағдайлар яғни мысалы алматы деп аталатын бір компания құрылды деп елестетеміз мысалы және бұл компанияда 20 адам жұмыс жасайды делік енді бұл 20 адам мысалы барлығы компьютер алады және және осы компьютерлерге интернетке шығатын мүмкіндік беру керек сондай ақ осы компьютерлердің арасында байланыс ұйымдастыру керек осы компьютерлерді басқару керек яғни осындай қарапайым мәселелер осының барлығын шешу барысында бізге linux Linux-тың CentOS дистрибутиві арқылы қалай шешеміз деген сұрақты қарастырамыз егер сіздер Windows-тың жаңа айтып кеткендей сервер 2012, немесе 2008 операциялық жүйесімен жұмыс жасайтын болсаңыздар онда мен не айтқым келіп отырған, әбден түсініп отырғандарыңызға сенімдімін алайда бастауыш IT маман болсаңыз онда сізге бұл сабақтар тағы да көмектесуі мүмкін яғни біз бұл жерде интернетке қосыламыз және ұйымға мысалы wi fi роутер қоямыз және осы роутерді свичке жалғап одан кейін барлық компьютерді бір жүйеге бір, біріктіреміз яғни жергілікті желіге біріктіреміз және CentOS серверлік операциялық жүйесін орнатып осы ұйымның ішінде жергілікті желісінде туындайтын мәселелердің барлығын шешуге тырысып көреміз енді атымен айтап кететін болсақ бұл сабақтарда не қарастырамыз дегенге мына жерде слайдта қысқаша жазып кеттім және осы не қарастырамыз деген сұраққа бір тоқталып кетейік яғни бұл сабақтар сериясында біз серверлік операциялық жүйе ретінде sentos дистрибутивін таңдаймыз және бұл өте кең қолданылатын ә, және де өте тұрақты кең тараған тегін бағдарламаның бір нұсқасы және бұл бағдарлама өте ерекше әрі өте тиімді жұмыс жасайтын бағдарлама деп айта аламыз олай болса sentosтың ерекшелігі не сервер ретінде қандай қызметтерді атқаруы мүмкін және де мысалы домейн контроллер деген не және домейн контроллер ретінде CentOS пен не істей аламыз деген сұрақтарға жауап береміз сондай ақ LDAP сервер яғни lightway directory Access Protocol. осы сервердің көмегі бізде не болмақша? open LDAP деген не сондай ақ сервер яғни көп жағдайда кейбір жағдайда яғни осы CentOS серверін ұйымдарда мысалы роутер ретінде де қолдануға болады және роутер ретінде қолдану арқылы көп жағдайда біз осы CentOS-та, мысалы прокси сервер немесе тағы да басқа басқару функцияларын осы серверге жүктеп жатамыз сондай ақ DNS сервер деген ұйымдарда не үшін қолданылады яғни Domain Name сервер, Systems, сондай ақ DHCP сервер не үшін керек сондай ақ яғ, нат яғни Network Address, Address Translation деген не және оны не үшін қажет етеміз деген сұрақтарға жауап береміз және де жаңа айтып кеткен прокси сервер мысалы ұйымдарда прокси сервер не үшін керек және бұл прокси серверлердің мысалы CentOS-қа орнататын болсақ атқаратын қызметі қандай болмақ және де компанияның сыртта жұмыс жасайтын қолданушылары болса оларды да жергілікті желіге қосуға мүмкіндік беретін OpenVPN технологиясын пайдалануды көреміз сондай ақ бұл жерде қауіпсіздік шаралары ретінде қолданылатын ssh Жалған олар, яғни ssh протоколының көмегімен ұзақтан компьютерді басқару желіге қосылу мәселелері қалай шешіледі Access Control лист деген е, осы мәселелерді қарастырамыз сондай ақ бастапқы қарапайым желі мәселелері яғни ip адрес деген қалай болады желіні мысалы биланға яғни Virtual Local Area Network-қа бөлу оның барлығы не үшін керек деген сұрақтарға жауап береміз сондай ақ компьютерге ұзақтан жалғануға мүмкіндік беретін bnc сервер деген не және бұны қандай жағдайда керек болуы мүмкін сондай ақ аpacчи серверді CentOS-қа орнату мәселесін көреміз яғни Apache енді бұл жақта айта кететін нәрсе осы төмен жақта берілген мағлұматтар бұл кішкене жоғары деңгейдегі әрі күрделі болуы мүмкін және бұны өте кейінгі болашақта яғни 2016 жылдың бір айында қарастырып жатымыз мүмкін яғни Apache веб сервер деген не сондай ақ centos osтo Firewall ретінде қолдана аламыз ба storage area network яғни SAN деген не сондай ақ iSCSI протокол арқылы біз не істей аламыз Network File System, бұл тағы не деген сұрақтырға жауап береміз сондай ақ CentOS-то ftp сервер ретінде пайдалану енді бұл бір жағынан қарапайым әрі кейбір жағдайда қажет болып жататын қызметтер сондай ақ сентостың көмегімен мысалы толыққанды жұмыс жасайтын mail сервер жасауға бола ма және оны бүгінгі таңда қажет пе деген сұрақтарға да жауап береміз яғни қарап отырсаңыздар бұл сабақтар сериясында көптеген технологияларды көптеген қызметтерді көптеген протоколдарды талдау жасаймыз және де шынын айтқанда сентос дистрибутиві бұл келесі сабақтарда жауап береміз яғни мына жерде мен жазып кеттім мысалы сентос пен арасындағы байланыс қандай және олардың айырмашылығы қандай деген сұраққа жауап береміз ә, сондай ақ Сентос пен Майкрософт компаниясының windows сервер 2012-2 екеуінің арасында қандай айырмашылық бар ә, және де мысал ретінде алынған осы о, ә, алматы есімді компанияның алда қойған мақсаттарын шешуге тырысып көреміз олай болса бұл сабақтар сериясы өте қызықты әрі пайдалы болады деген ойдамын және де бұл сабақтар сериясына қош келдіңіздер деймін олай болса келесі сабақтарда бұл сабақ кімге қызық болуы мүмкін деген сұраққа тағы да толығырақ жауап беруге тырысамыз және сізден не талап етіледі және сабақ қалай жүргізіледі деген сұрақтарға жауап береміз олай болса келесі сабақта кездескенше мен сіздермен әзірге қоштасамын